Тікелей эфирде жаңалықтар уақыты. Сіздермен бірге Мақпала Субайқызы, армысыздар. Жамбыл облысында қуаты жылына 1 миллион тонна болатын минералды тыңайтқыштар завод салынады. Оны біздің ел Ресеймен бірлесіп іске асырады. Бүгін сенат депутаттары тиісті келісімді ратификациялады. Бұл жоба химия кешені саласын жаңа деңгейге көтеру тиіс. Нәтижесінде 1200-ден астам тұрақты жұмыс орны ашылмақ. Соның 80% жергілікті қамтудың үлесінде. Завод құрылысы 2024 жылы аяқталады деп жоспарланып отыр. Инвестор бұл бастамаға 1 миллиард ақш долларын құюға ниетті. Химия маманы боламыз деген сол біздің азаматтарға бұлар арнайы жеке оқу орнын ашып жанатаста. Соның күйін практикасын Еврохим заводтарында, Ресейде, басқа да мемлекеттерде практикасынан негізі тәжірибе алу үшін соның бәрін өткізіп, біздің сол азаматтарымызды дайындайды. Енді қазір жаңа мен айтып отырым ғой, кем болғанда 70% инженер соны күн өзіміздің мына мамандар өзіміздің сол жанатас пен Қаратау сол аймақтан болады деп сондай шартта жазылған. Сондай отырыста сенат спикері жылды қорытындылады. Мәулен Әшімбаев биыл мемлекетіміз үшін тарихи әрі айшықты оқиғаларға толы жыл болған атап өтті. Еліміз тәуелсіздіктің 30 жылдығын тойлады. Сонымен бірге қос палаталы парламенттің құрылғанына 25 жыл толды. Парламент үкіметпен бірлесіп, президент жолдауы мен тапсырмаларын іске асыруды заңнамалық тұрғыдан қамтамасыз етуде. Соның нәтижесінде биыл парламент 104 заң қабылдады. Қабылданған заңдар еліміздің саяси, әлеуметтік-экономикалық орнықты дамуын көздейді. Осы ретте депутаттардың заң шығаруға бастамашы болу белсенділігін ерекше атап өткім келеді. Ал қазақ-өзбек арасындағы сауда көлемі 10 миллиард долларға жетуі тиіс. Қазір қос елге Орталық Азиядағы өңірлік сауданың 70%-ке жуығы тиесілі. Биыл екі жақты сауда көлемі 3 миллиард 200 миллион доллардан асқан. Бұл былтырғыдан 30%-ке көп. Елімізден көршілерге 2 миллиард 400 миллионға жуық доллардың өнімі экспортталды. Әсіресе ауыл шаруашылығы, мұнай өңдеу, металлургия, автомобиль жасау өнімдері молынан сатылды. Бұл туралы премьер-министр Асқар Мамин мен Өзбекстанның үкімет басшысы Абдулла Ариповтың бейне байланысы барысында сөз болды. Биылғы жылдың 11 айында қос мемлекет арасындағы темір жол тасымалы шамамен 23 миллион тоннаны құрады. Бүгінде екі ел шекарасында Орталық Азия халықаралық өнеркәсіп кооперация орталығын құру жобасы пысықталып жатыр. Ақтауда әріптесін аса қатыгездікпен өлтірген теміржолшыға сот үкімі шықты. 60 жастағы ревизор мен оның танысы 40 жастағы станция басшысын мерт қылып денесін көлігіне тасап кеткен. Қанды қылмыс осы жылы Бейнеу ауданында болған еді. 16 ақпан күні үшеуі кешке қарай үйде жиналады. Артынша өзара келіспей қалған Айтбай Сақтағанов пен Ұзақбаев жәбірленушіні аяусыз ұрып есінен тандырады. Келген көлігіне отырғызып далаға апарып тастайды. Тәртіп сақшылары екі күн бойы Ерлан Құрмановты іздеп ауыл шетінен тапқан. Ізін суытпай қылмыскерлер ұсталды. Қазір оқиғаға ревизордың ұлының қатысы бар екен де анықталды. Бірақ ол ақталып шықты, ал қалған екі адам тағылған барлық айыптар бойынша кінәлі деп танылды. Сақтаған Қалим Бәлемович, Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 99-ші бабы 2-ші бөлігі 5-ші тармағы көзделген қылмыстық құқықбұзушылық жасаған үшін кінәлі деп танылды. Оған осы баппен 15 жыл мерзімге бас сонай жазасы тағайындалсын. Жазаны қылмыстық атқару жүйесінің қауіпсіздігі барынша жоғары мекемесінде өтеу белгіленсін. Ұзақбаев Ләйсәр Сембаевич, Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 293-ші бабы 1-ші бөлігі 1 жыл мерзімге бас сонай жазасы, Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 432-ші бабы 4 жыл мерзімге бас сонай жазасы тағайындалсын. Ақмола облысында алтын кенін өңдейтін жасырын цех анықталды. Полицейлер оны Бестөбе кентінде жүргізілген арнайы рейд барысында әшкерлеген. Заңсыз өндіріс ошағынан 1,5 тонна алтын құрамдас материал, 3 үгіту қондырғысы, электронды таразылар, бірнеше суық қару мен басқа да айғақты заттар табылыпты. Қазір аталған іске қатысты қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу жүріп жатыр. Айта кетейік, аймақ полицейлері бұған дейін де Степногорск өңірінен
алтын кенін астыртын сатумен айналысып келген ұйымдасқан қылмыстық топты ұстаған болатын. Бұл біздің қарап жатқан бірінші іс емес. Бұған дейін дәл осында үш бірдей қылмыстық істер келіп, олардың біреуі қазір сотта қаралып жатыр. Ал қалған екі жағдай бойынша бас аяғы 56 күдікті сұрақ қалынды. Алдағы уақытта олардың ісі де сотқа жолданып, айыптылар тиісті жазасын алады. Қазына қаражат ұрланды. Павлодар қаласындағы Сарыарқа тұрғын үй кешенінің сыртқы желілерін тарту және ауланы абаттандыру кезінде, сондай-ақ Ленинский елді мекеніндегі дене шынықтыру сауықтыру кешенінің құрылысы барысында бюджеттен бөлінген қаржының жымқырылғаны анықталды. Ахметов 2016-2017 жылдары бірнеше жауапкершілігі шектеулі серіктестікті сатып алып, оны өзгелердің атына тіркеп қойған. Сөйтіп сол кәсіпорындар арқылы мемлекеттік сатып алуларға қатысқан Ахметов, Бекеев, Култуманов, Сағынаев және Ғаббасов пен алдын ала сөз байласу арқылы іс жүзінде аяқталмаған жұмыс актілеріне қол қойған. Салдарынан мемлекетке 59 миллион теңге шығын келді. Сот үкімімен Ахметов 8 жылға сотталды, ал Бекеев, Култуманов, Сағынаев және Ғаббасовтың бас бостандығы 2 жылдан 3 жылға шектелді. Елдегі вакциналау науқаны жайлы ақпаратты талдап көрей. Қазақстанда бүгінге дейін коронавирусқа қарсы вакцинаның бірінші компонентін 9 миллионға жуық адам, ал екінші дозасын 8,5 миллионға жуық азамат салдырды. Яғни еліміздегі ересек адамдардың 80%-ке жуығы иммундау науқанынан толық өтті. Қараша айының ортасынан елде 12 жастан асқан жасөспірімдер, бала емізетін және жүкті әйелдерді вакциналау басталды. Қазірдің өзінде бұл санатқа жататын 315 мыңдай адам Pfizer препаратының бірінші дозасын салып үлгерді. Жалпы елде коронавирусқа қарсы вакциналау бір қалыпты жүріп жатыр. Десе де ел үкіметі осы жылғы қыркүйектің соңына дейін 10 миллион адам вакцина алуы тиіс деп жоспарлаған болатын. Егер бұл меже орындалғанда екпе алуға қабілетті халықтың 100%-ы қамтылар еді. Ел үкіметі COVID-19-ға қарсы ұжымдық иммунитетті нығайту үшін тағы жоспар қабылдады. Ендігі міндеті жаппай ревакциналау жұмыстарын күшейту. Күні бүгінге дейін 450 мың адам қайта егілген. Ал 2022 жылдың бірінші жартыжылдығында 9 миллион адам қайта вакциналаудан өтуі қажет. Бұл шара екпені толық алғаннан кейін 6 ай асқан азаматтарға қатысты. Германия жаңа жылда локдаун енгізбейтін болды, бірақ карантиндік шаралар қатаңдатылады. Әдетте немістер жаңа жылды Берлиндегі Бранденбург қақпасында қарсы алып, қала орталығындағы мерекелік шараға жүздеген мың адам қатысатын, бірақ биыл барлық ойын-сауық кештерін өткізуге тыйым салынған. Отшашылар атуға да болмайды, барлық клубтар мен би алаңдары жабылады. Ал мерекені тойлатуда 10 адамнан артық жиналуға рұқсат жоқ. Тәртіпті бұзғандарға 100 еуродан 500 еуроға дейін айыппұл салынады. Шара мереке кезінде індеттің өршіп, омикронның кеңінен таралуын болдырмас үшін қолға алынған. Мен коронавирусқа қарсы толық егіліп, үшінші дозаны алсам да мерекені үйде қарсы аламын. Осылай қауіпсіз. Бір жағынан біз қарт адамдар шуы кештерге барып, футбол ойындарын көрмейтіндіктен шектеулерді аса сезіп жатқан жоқпыз. Адамдардың бәрі коронаның қауіпті екенін біледі. Жаңа жылды шағын ортада қарсы алу жақсы болар еді. Өз басым мереке кезінде достарыммен бірге болғанды қалаймын. Өзім вакцина алғанмын. Берлинге Амстердамнан келдік. Себебі бізде барлығы жабық, ешқайда бара алмайсың. Сондықтан осында келгенімізге қуаныштымыз. Жаңа жылды туыстарыммен қарсы алмақпын. Олардың 80%-ы екпе алған. Жалпы коронавирус грипп сияқты өздігінен жойылып кетпес. Сол себепті екпе алуға жет. Осы аптаның басынан бері 2 миллионға жуық америкалықтың COVID-пен ауырғаны анықталды. Бұл шамамен әрі 1 секунд сайын 3 адам қатерлі вирусты жұқтырады деген сөз. Ересектерден бөлек балалардың арасында да COVID-пен ауырғандардың және ауруханаға жеткізіліп жатқандардың саны артуда. Педиатрлардың айтуынша, өткен аптада 200 мыңға жуық баладан COVID табылған. Бұл желтоқсанның басындағы көрсеткішпен салыстырғанда 50%-ке жоғары дейді. Ата-аналар болса, бұл жағдайға қатты алаңдаулы. Қазір балалар демалыста. Жақын күндері мектептерде сабақ басталады. Сол кезде жағдай тіптен қиындауы мүмкін дейді олар.
Дәргерлер балалардың арасында көз жұмғандардың саны төмен болғанмен, айналасындағы ересек адамдар үшін қауіпті дейді. Ал ауруларды бақылау және алдын алу орталығының мамандары алдағы 4 аптада COVID індетінен 44 мыңға жуық адам қайтыс болуы мүмкін деп болжап отыр. Ақштың кейбір аймақтарында омикронды жұқтырған адамдардың саны жалпы ауырғандардың 20%-ін құрайды. Ал кейбір қалаларда ол 90%-ке жетіп отыр. Яғни бұл штам өте жылдам таралып жатыр деген сөз. Екпе алмағандар арасында да омикрон жұқтырып жатқандар тіркелуде. Індеттің жаңа толқыны Чехия экономикасындағы мәселелерді айқындап берді. Зауыт пен фабрикаларға білікті мамандар жетіспей жүр. Жергілікті компания директорларының 70%-нен асамы мұны өз жұмысындағы басты қиындық ретінде санайды. Мамандар тапшылығына мигранттардың өз елдеріне кетуі себеп болған. Чехияның ең ірі әлеуметтанушы компаниясы жүргізген сауалнамаға отандық және еуропалық нарықта беделі зор 125 компания қатысты. Олардың тек 18-і ғана болашағын уайымдамайтын жеткізді. Қалғандары қиналып жатқанын мойындады. 2019 жылы зауытымда істеген 500 жұмысшының 384-і шетелдік болған. Украина, Молдова, Румыния азаматтары. Бүгінде небары 104 адам жұмыс істеп жатыр. Өнім өндіру көлемі 5 есе азайды. Жұрт бізге келгісі келеді, бірақ санитарлық шектеулерден қорқады. Еңбек миграциясына қатысты туындаған дағдарыс Чехияда 2 жыл жалғасып келеді. Пандемияның кесірінен жұмыссыздық көбейгенімен жергілікті тұрғындар ауыр жұмысқа орналасқысы келмейді. Сондай қуат көздерін қымбаттауда жағдайды одан әрі ушықтырды. Кәсіпкерлердің біразы шикізат пен материалдардың қымбаттауына дайын болмай шыққан. Бағалар шілде айында өсе бастады. Сондықтан бұл кәсіпкерлер үшін тосын жаңалық деуге болмайды. Құрылыс материалдары расында да ондаған, тіпті 100%-ке қымбаттады. Ағаш, пластмас пен метал бағасы өскен. Күзде тіпті тапшылығы да байқалды. Алайда бұл тек Чехия емес, көптеген елде болған мәселе. Шекаралар жабылғандықтан тауар жеткізуде кідіріс болған. Қазір өндіріс, нарық пен кәсіп жүргізу әдістері түпкілікті өзгеріп келеді. Үкімет қолынан келгенше қолдау көрсетіп жатыр. Бірақ бизнесмендердің өздері де қиындықтарға үнемі дайын болуы керек. Маман тапшылығынан құрылыс саласы көп зардап шекті. Осының кесірінен баспана бағасы 20%-ке қымбатта 1 шаршы метрі 3,5 мың долларға жетті. Желтоқсан айында екі құрылыс компаниясы күйресе, жылдың басынан бері 13 фирма жабылған. Ернат Мелісұлы, Александр Грес, Хабар 24, Чехия. Оңтүстік Кореяның Тегу қаласында коронавируспен күреске бөлінетін қаражаты 5 есеге ұлғайды. Бұл Кореяда коронавирус алғаш рет анықталған аймақ. Жергілікті дәрігерлер көп ұзамай әлемде індеттің таралуы бәсеңдейді деп болжап отыр. Тақырыпты меншікті тілшіміз Владислав Цой жалғастырады. Күн сайын Тегу қаласының 100-ден астам тұрғынынан коронавирус анықталады. 2,5 миллионға жуық халқы бар қала үшін бұл үлкен көрсеткіш. Бірақ 2 жыл бұрын бұнда тәулік ішінде 500 науқас тіркелетін. Ауруханалар лық толып, медбикелер мен дәрігерлер тапшылығы туындады. Ал билік тұрғындардан үйден шықпай отыруын сұрады. Тұрғындар әлеуметтік арақашықтық сақтап бетперде тақты. Халықтың барлық карантиндік ережелерді бұзбастан жіті сақтану көп көмектесті. Екіншіден біз медициналық қызметкерлермен төсек орын санын көбейттік. Вирус мутацияланады. Сондықтан ауыр науқастардың жағдайының нашарлауына жол бермеу және өлімді азайту маңызды. Созылмалы аурулары бар 70 жастан асқан адамдар мүмкіндігінше тезірек вакцинаның бустерлі дозасын алуы керек. Бұл емханада жағдай ауыр науқастарға арналған 15 және жағдай орташа науқастарға арналған 16 палаты бар. Олар 70 және 50%-ке толған. Науқастарды күтетін медбикелер тапшы болатын. Қазір бұл мәселе шешілді. Ауыр науқастарды емдеу кезеңі ұзақ болуы мүмкін. Жағдайы жақсарғанына қарай, оларды орташа науқастарға арналған палатаға немесе жағдайы нашарласа жансақтау бөліміне ауыстырамыз. Коронавируспен жеңіл түрде ауырғандар 7-10 күн емделеді. Науқастардың көбеюіне байланысты кадр тапшылығы қатты байқалды. Мәселені шешу үшін біз жаңа кадрларды оқытып жұмыс қалдық. 2022 жылы Тегу қаласындағы ауруханаларда кадрлық мәселелерді шешуге және жаңа жабдықтар сатып алуға 27,5 миллиард доллардан астам қаражат жұмсалады. Бұл биылғы жылмен салыстырғанда 5 есе көп.
Бұл шаралар індетке қарсы күреске қарқын бермек. Жергілікті дәрігерлердің айтуынша, келер жылдың көктеміне қарай әлем бойынша эпид ахуал жақсарат. Өйткені COVID-19-ды емдеуге арналған препараттар шыға бастады. Ал бустерлік вакцина омикрон штамынан 100% қорғамаса да, аурудың ауыр түрде өтуімен өлімді азайтады. Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, оңтүстік Корея. Чехияда батыс дәстүрінен бас тартып, ұлттық әдет-ғұрыпқа оралу қолға алына бастады. Осы орайда мұнда жаңа жыл алдында қызық бір бейнеролик жарық көрді. Онда елге келмек болған Санта-Клаусқа талай сынақтан өтуге тура келді. Жалпы Чехияда жаңа жылдық сыйлықтарды тарататын өз ұлттық кейіпкері Ежішек бар. Бұл елдегі тілшіміз Аяз аталардың тартысы қалай өткенін айтып берсін. Чехия әскері батыс дәстүрмен күресуге үндеуді бұйрық ретінде қабылдаған секілді. Жаңа жыл алдында жариялаған бейнероликінде әуеден қорғану күштері бұғылар жегілген шанамен келе жатқан Санта-Клаусты Чехияға жіберген жоқ. Басшылық жойғыш ұшақтарды әуеге көтеріп шананы қағып түсіруді бұйырды. Өйткені Чехияда сыйлықтарды Ежішек таратады және оған бәсекелестердің қажеті жоқ екен. Бұл бейне жұрт арасында тез тарап кетті. Алайда арасында қарияны осылай қарсы алғанын жақтырмағандар да табылды. Өз кезегінде жол полициясы ролик түсірді. Онда Санта-Клаус ақыры Чехияға жетіп бірден жол апатына түседі. Тәртіп сақшылары оны құтқарып дорбасында қалған соңғы сыйлығын жеткізуге көмектесті. Бұл үшін полицияға тікұшақ, қарда жүретін көлік, сүңгуірлер мен ишіл итті жұмылдыруға тура келді. Чехияда сыйлықтарда Санта-Клаус емес, Ежішек әкелетінін білеміз. Санта-Додж челленджермен жүрмейтінін, шанаға мініп шатынын да білеміз. Жай заттарға өзге қырынан қарап, кемшілігін іздемей, игі тұстарын табуға шақырамыз. Жақсылық жасаған адамға ол қайтады. Біз полицейлер мұны жақсы білеміз. Күшті құрылымдар өзара жарысып алғаш рет мерекелік роликтер түсірді. Оны жасаған офицерлердің айтуынша осы өнермен түрлі мамандық иелерін біріктіргісі келгенін айтады. Ернат Мелісұлы, Бекболат Тұрмахан, Александр Грес, Хабар 24, Чехия. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. 17:00-де қайта жүздескенше.